Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін бізде онлайн марафонның екінші күні. Бүгін сіздермен бірге ағылшын тіліндегі сөйлемдердің түрлерімен танысамыз. Сонымен кеше біздер хабарлы сөйлеммен танысақ, бүгін бізде сұраулы сөйлемдер. Сұраулы сөйлемдерді ағылшын тілінде interrogative sentence деп атаймыз, яғни сұрақты қою үшін қолданатын сөйлемдер. Қараңыздар. Жалпы ағылшын тілінде сұраулы сөйлем жасау үшін оның сөйлемнің қандай екеніне назар аудару керек. Егер де сөйлем to be етістігі арқылы жасалған болса, ол кішкене өзгеше болып жасалады. Соған тоқталып өтейік. Қараңыздар, to be етістігі қазақ тілінде болу немесе болып табылады деп аударылады. Есімізге түсірейік әуелі. Мысалға, I'm a pilot, яғни мен ұшқыш болып табыламын. Қазақ тілінде көбіне біз мен ұшқышпын деп айтып етістікті тастап кетеміз. Бірақ ағылшын тілінде оны міндетті түрде жазып және айту керек. Яғни мен болып табыламын ұшқыш. Түсінікті, иә? You are a pilot, сен ұшқыш болып табыласың. He is pilot, ол ұшқыш. She is pilot, қыз балаға қатысты she'ді қолданамыз. It is a book, we are pilots, you are pilots, they are pilots. Түсінікті, иә? Яғни бұл жердегі to be етістігі бізде болып табылады деп аударылады. Енді сөйлемде егер осы to be етістігі арқылы жасалған болса, онда сұраулы сөйлем жасау үшін осы to be етістігін зат есімнің алдына шығарамыз, яғни мына екеуінің орнын ауыстырамыз. Сол кезде мынандай сұрақ пайда болады. Am I a pilot? Мен ұшқышпын ба? Жауап берген кезде yes, I am. Мынаны аламыз. No, I am not. Түсінікті, иә? Немесе is he a pilot? Ол ұшқыш па? Yes, he is. Мына жерден аламыз. No, he isn't деп жауап береміз. Яғни зат есіммен, баяндауышпен бастауыштың орнын ауыстырамыз. To be етістігін сөйлемнің алдыңғы бөлігіне шығарамыз деген сөз. Келесі, егер де сөйлем модальды етістіктер арқылы жасалған болса, модальды етістіктер дегеніміз, яғни бір нәрсені жасай алу немесе рұқсат сұрау үшін қолданылатын етістіктер. Ол жерде де дәл солай сөйлемде еш нәрсе өзгертпей, сол модальды етістікті сөйлемнің бірінші орнына шығарамыз. Мысалға, I can play chess. Мен шахмат ойнай аламын. Енді мен шахмат ойнай аламын ба деп сұрау үшін Can I play chess? Мен шахмат ойнай аламын ба? Yes, I can. Я, мен ойнай аламын. No, I can't. Жоқ, мен ойнай алмаймын деп айтамыз. Яғни, бұл жердегі бастауыш пен баяндауыштың орнын ауыстырған кезде, баяндаушты алдыңғы орынға шығарған кезде бізде сұраулы сөйлем пайда болады. Бұл именно модальды етістіктер бар сөйлемдерге қатысты және to be етістігі бар сөйлемдерге қатысты қолданылады. Енді егер де бізде қарапайым кәдімгі хабарлы сөйлемде сұраулы сөйлем жасау үшін бізде көмекші етістіктер қолданамыз. Көмекші етістіктер ол етістіктің шағына байланысты әртүрлі болып табылады. Соның ішінде present simple, осы шақта біз do және does деген көмекші етістіктер қолданамыз. Past simple'да did деген, ал future simple келер шақта біз will деген көмекші етістікті пайдаланамыз. Енді қарайық. Мысалға, I watch TV, мен теледидар қараймын деген сөйлемге сұрақ қою үшін мен теледидар қараймын ба деп сұраулы сөйлем жасау үшін біз көмекші етістік пайдаланамыз. Do, одан кейін зат есім тұрады, одан кейін етістік, одан кейін қалған сөз таптары тұрады. Түсінікті? Do I watch TV? Yes, I do. Я, мен қараймын. No, I don't. Жоқ, мен қарамаймын деп жауап береміз. Немесе өткен шақта I watched TV, мен теледидар қарадым. Енді мен теледидар қарадым ба деп сұрау үшін біз өткен шақтың, міне past simple'дың көмекші етістігі did'ті пайдаланамыз. Мысалға, did I watch TV? Жауап берген кезде yes, I did көмекші етістікті қоямыз. No, I didn't. Жоқ, мен қарамадым деп. Келесі future simple. Келер шақта біз will деген көмекші етістікті қолданамыз. Мысалға, I will watch TV. Мен теледидар қараймын, қарағалы жатырмын. Келесі, енді осы сұраулы сөйлем қою үшін мен теледидар қарағалы жатырмын ба деп айту үшін біз will I watch TV деп қоямыз. Жауап берген кезде yes, I will, no, I won't деп жауап береміз. Түсінікті, иә? Яғни үш жақтың өзінің бөлек-бөлек көмекші етістіктері бар, оны жаттап алу қажет. Енді сұраулы сөйлемдегі сөздердің орнына тоқталайық. Қараңыздар. Бірінші бізде әрқашан көмекші етістік тұрады. Do, did, will деген етістік шағына байланысты. Одан кейін зат есім тұрады. You, are, you деген кез келген жерде басқа зат есім болуы мүмкін. Келесі етістік тұрады. Одан кейін play, watch, go деген секілді. Одан кейін қалған сөз таптары тұрады. Түсінікті, иә? Бірінші көмекші етістік, зат есім, етістік және қалған сөз таптары. Do you play chess? Did I watch TV? Will you go to home? Келесі. Енді сонымен қатар ағылшын тілінде сұраулы сөздері бар. Мысалға, қашан, қайда, неге деген секілді солармен танысып өтейік. Мысалға, қашан деген when болады, неге why, where қайда, how қалай, what не, who кім, whose кімнің деп аударылады. Енді қараңыздар, егер де біз сөйлемді осы сұраулы сөздерді қолдана отырып жасағымыз келсе, мысалға, сен қашан теледидар қарайсың, немесе сен қайда бара жатырсың деп сұраулы сөйлем жасағымыз келсе, онда осы көмекші
сұраулы сөздерді сөйлемнің басына қоямыз. Одан кейін барып көмекші етістікті қоямыз. Одан кейін барып зат есімді, одан кейін барып етістікті, одан кейін қалған сөз таптарын қоямыз. Түсінікті? When do you go to school? Сен қашан мектепке барасың? Why does he cry? Неге ол жылап жатыр? Түсінікті? Where do they go? Олар қайда барады? Сұраулы сөз, көмекші етістік, зат есім, етістік. Түсінікті? How did you go? Қалай? You do. Сен қалай жасадың? When did she play? Ол қашан ойнады? Бұл өткен шақта да дәл солай. Сұраулы сөз, көмекші етістік өткен шақтың, зат есім, одан кейін барып етістік. Немесе why will you go? Сен неге барасың? Бұл келер шақта. Сұраулы сөз, көмекші етістік, will деген келер шақтың және зат есім, одан кейін барып етістік қойылады. Келесі, бірақ бір нәрсені ескеріп кетіңіз. Who, кім деген сұрақ деп сұрақ қойғымыз келсе, ол көбіне жаңағы тек төбе етістігі бар сөйлемдерде бірінші who am I, яғни бірінші сұраулы сөз тұрады, одан кейін зат есім, одан кейін етістік тұрады. Мысалы, who he is, яғни еш нәрсе өзгермейді, тек осы сөзді, сұраулы сөзді сөйлемнің басына қоя саламыз. Түсінікті? I am-ның орнына who I am, мен кіммін, who he is, ол кім деген секілді. Ал егер де сөйлем қарапайым сөйлем болса, етістікпен берілген төбе етістігі емес. Онда дәл сол секілді who-ды сөйлемнің бірінші бөлігіне қоямыз. Who goes to cinema? Бұл жерде яғни көмекші етістік қажет емес. Түсінікті? Тек қана осы сөзге ғана көмекші етістік қолданбаймыз. Қалған жағдайдың барлығында да сұраулы сөзден кейін көмекші етістікті қолдану міндетті. Енді практикалық бөлімге көшейік. Сонымен достар, практикалық бөлім. Қазір бір сіздерге сұрақ қоямыз, соған жауап беруге тырысайық. Жақсы ма? Сұраулы сөйлем жасауға тырысамыз. Мысалға, This is my cat. Бұл сөйлемге қалай сұрақ қоямыз? Яғни, мынау менің мысығым. Менің мысығым деген сөзге сұрақ қойып көрейік. Бұл жерде төбе етістігі арқылы жасалған сөйлем екенін ұмытпайық, иә? This is my cat. Енді жауабын тексеріп көрейік. Who is this? Түсінікті? Who дегеніміз кім? Бұл кім? Кім дегеніміз, яғни еш нәрсе өзгерген жоқ, тек who-ды қойдық, одан кейін төбе етістігін алдын орынға шығардық. Келесі. The cat sleeps. Енді мысық ұйықтап жатыр. Енді не ұйықтап жатыр деп сұрау үшін қалай қоямыз? Қараңыздар. What, одан кейін не болады? Жауабымызды тексереміз. What does the cat do? Мысық не істеп жатыр? Деген сұрақ, иә, қараңыздар. What не жасап жатыр? Does the cat мысық do? Яғни біз сұраулы сөз, көмекші етістік, зат есім, етістік. Түсінікті? Жалғастырамыз. The cat sleeps on the sofa. Мысық диванда ұйықтап жатыр. Енді біз осы on the sofa, мысық қайда ұйықтап жатыр деген сұрақты қалай қоямыз? Where, одан кейін не болады? Жалғастырамыз. Сұраулы сөз, көмекші етістік қоямыз, зат есім қоямыз және етістік қоямыз. Барлығы мына сөйлемнен аламыз. Жауабымызды тексереміз. Where does the cat sleep? Егер дұрыс болса, онда жарайсыздар. Жалғастырамыз. Яғни сұраулы сөз, көмекші етістік, зат есім, етістік. Жақсы достар, бүгінге осы. Келесі сабақта енді болымсыз сөйлем түрлерін танысатын боламыз. Сау болыңыздар.